Бүркітші болу деген жаңағы ата салт дәстүрі жоғалтпау үшін абырой атақпен жаңағы өзінің өз деңгейін өзі жақсы алып жүрген. Бүркіт үйреткен атам 4 жасымнан бастап атаммен бірге атқа мініп, тауға барып, аң салып, атаммен бірге маған осы салт дәстүрді атам үйретті. Бір шал кісінің маған бүйтіп аңға бірге шығуға қарсы болғаны қолынан келмейді деп, сол маған өте қиын болды. Және де сондықтан қыздарға тек салт дәстүрдің ұлттық ойындары тек жасауға келмейді. Қыз бала да жасайды, жасап шыдайды деп ойлаймын. Мен өзім жасап шыдадым. Ci troviamo nell'Altai, una catena montuosa della Mongolia, e siamo venuti qui per assistere ad una delle tradizioni più antiche e affascinanti del mondo, la caccia con le aquile. Una tradizione che da sempre appartiene al genere maschile, tramandata di padre in figlio. Questa volta le cose sono un po' diverse, perché questa storia racconta di una tradizione che lentamente sta sparendo. Una tradizione che sarebbe scomparsa del tutto se non fosse per una giovane ragazza. Una ragazza che ha fatto qualcosa che qui sembrava impensabile, perché sarà lei a portare avanti l'antica arte della caccia con le aquile qui in Mongolia. Ma prima facciamo un breve passo indietro. Siamo appena arrivati a casa di Almoder, che l'unica, ovviamente ci auguriamo non l'ultima, cacciatrice di aquile di tutta la Mongolia, e siamo appena stati accolti dalla sua famiglia, quindi dalla madre e dal padre, che ci hanno offerto una tazza di tè caldo che stiamo sorseggiando mentre lei è uscita a prendere l'aquila, che bisogna sapere che in realtà qui rappresenta tutto per loro, perché rappresenta la tradizione, la famiglia, è un legame che dura ormai da generazioni. Almoder ha 16 anni e qui è già considerata la prediletta. Fin da bambina accompagnava il padre durante la caccia, ed è proprio lì, tra queste montagne, che nasce la sua passione. La sua compagna è un'aquila reale femmina, scelta per la forza e per una vista straordinaria. Viene catturata quando è ancora giovane e, con il tempo, abituata alla presenza dell'uomo fino a costruire un legame fatto di fiducia e collaborazione. Un legame profondo, ma non destinato a durare per sempre, perché dopo anni di lavoro insieme, l'aquila viene liberata e restituita alla natura. Un gesto che non è un addio, ma parte stessa della tradizione. Lasciarla tornare libera per continuare a vivere e mantenere l'equilibrio di questo fragile ecosistema. Pensate che un'aquila reale può individuare una preda fino a 2 o 3 km di distanza e in picchiata raggiungono i 250 km orari. Quello che però in molti non sanno è che i cacciatori hanno bisogno di questo animale per cacciare volpi, volpi che poi verranno utilizzate per ricavare e realizzare i capi tradizionali. Ed è davvero incredibile pensare che un animale così potente possa fidarsi dell'uomo. Менің есімім Аймөлтір Дайынбекқызы болады, жасым 17-те, 10-шы сынып оқимын. Баян өлке аймақ Сақсай сумында тұрамын. Мен 4 жасымнан бастап осы саятшылық өнерімен айналысқам. 4 жасымнан 6 жасыма дейін сұңқар ұстадым, кішкене болғандықтан. Сосын 6 жасымнан қазір осы жасыма дейін бүркіт ұстап келе жатырмын. Маған бұл бүркіт үйреткен атам. 4 жасымнан бастап атаммен бірге атқа мініп, тауға барып, аң салып, атаммен бірге маған осы салт дәстүрді атам үйретті. And what has been the biggest challenge in your journey as an eagle hunter? Маған өте қиын болған сәт, бір шал кісінің маған бүйтіп аңға бірге шығуға қарсы болғаны, қолынан келмейді деп, сол маған өте қиын болды. Және де өте ауыр сол жағдай болды. Және де
Маған ағаларым, папам қарсы болды, бірақ та ол қарсылыққа қарамай атам мені осылай бүркітші қылып тәрбиеледі. Мен жас қыздарға айтарым, және де болашақта бүркітші осы саятшылық өнердерге айналысуға құптаймын. Және де сондықтан қыздарға тек салт дәстүрдің ұлттық ойындары тек ұлға ғана немене жасауға келмейді. Қыз бала да жасайды, жасап шыдайды деп ойлаймын. Мен өзім жасап шыдадым, жалғыз болсам да. Сол сияқты оларға айтарым, ұлттық өнер ұл қыздарға бөлмейді, тек жасауға ынтасы болса, ол жасап шыдайды. Және де көп кісілердің сөзі нетуге болады, оған бола еңсесін түсірмей, сонда да ары қарай дамиын деп ниеттенсе, ол істеп шыдайды деп ойлаймын. Adesso abbiamo appena lasciato il villaggio e ci stiamo dirigendo verso la cima delle montagne, o almeno un'altezza adeguata per permettere poi alle aquile di leggere il vento, studiare il territorio e provare magari poi ad individuare delle prede, qualora ce ne fossero. E ora che stiamo andando a cavallo e la stanchezza inizia a farsi sentire davvero. Probabilmente alcuni di voi si saranno chiesti come facciano i cacciatori a trasportare le loro aquile per tutto questo tempo. Innanzitutto bisogna sapere che indossano il loro guanto tradizionale per permettere sia all'animale di appoggiarsi, sia a loro di proteggersi dagli artigli dell'aquila. E poi appoggiano il loro braccio su questo sostegno di legno fisso sulla sella del cavallo, anche perché altrimenti sarebbe impensabile trasportare l'aquila così tutto il tempo. Servirebbe un braccio, anzi una spalla di ferro, cosa che io non ho. Наны томаға деп айтамыз. Бұны әрбір аңға шығу үшін томағаны бүркіттің басына киіп алып жүрушін басына кигіземіз. Және де аяғында тұрған аяқтау, бұны біз былғардан күмістеп жасаймыз. Бұны бүркіт ұшып кетпеу үшін қолданамыз, аяғына тағамыз. Және де тұяғы батып кетпеу үшін осы биялай деген нәрсені киіп, аңға бірге қолымызға тұяғы батпау үшін қолымызға киеміз. Мына құсыммен бірге мен 6-7 жыл бірге жүрдім. Және де енді күн жылынған кезінде бұны жіберемін. Және де бұнымен өткен көп қысқы сәттер болды. Көптеген жетістіктерге бірге жеттік. Көптеген бір заңдарға шықты. Жібергенде өте қатты көңіл күйім түсетін сияқты. È un po' di tempo che siamo in attesa che l'aquila individui la preda prima di partire. E mi hanno spiegato che è normalissimo, bisogna aspettare, c'è bisogno di molta pazienza, un po' come la pesca. Come dicono loro, se non sei paziente non puoi pretendere che l'aquila si fidi di te.
Енді құс болғанда күнде тауға шыққан жағдайда бір күні көп жеп қоятын жем жеген жағдайда теріс қарсы ұшып жүріп алатын немелер болады енді. Бірақ күнде емес, шақырған сайын келеді. Құс сол қыстай дайындап, қыстай жемін аз беріп, сол аңға шығу үшін сондай дайындаймыз. Енді ол ұшатын кезінде болғанда, таңертең болғанда әдемі тұрады енді. Ұшатыннан құс белгілі болады негізі көбінде. Денесі неметіп, далпылдап енді бұлайша өзі белгілі негізі. Содан кейін білеміз. Таңертең ұшатын ұшпайтынын сонда шығып неметеміз. Енді ол бүркіт ұстаған кезінде неметеді, ондай болады. Мынандай қатты қысатын болады. Қысқан кезінде бұлайта мынадан өтіп кететін жағдай болады. Енді түлкі ұстап жатқан кезінде, барған кезінде мынамен ұстап қоятын жағдай болады. Жарақат алатын болады жағдайлар. Мен болғанда енді неттім. Осымен 14-15 жыл болып жатыр биылғы жылмен. Мынау менің 3-ші құсым. 2 құсты неметтім, алдым, жібердім. 7 жасқа келген кезінде балапанынан бастап алып 7 жасында жіберіп отырамыз біз тауға. Содан кейін мынау биылғы балапан құс. 1 жаста. Okay. I go down. I keep the eagle. Wow. You keep, yeah. I see. Okay. Yeah. Yes. Here only. Okay. We can try. Wow. Okay. Like this. Yes. Yes. Okay. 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 Move your hands like Yeah. No. Okay. Okay. I can try. Ci provo. Un po' di paura. Oh mamma mia. La devo tenere più forte. Okay. Wow. Ok, facciamo un altro tentativo. Mi ha spiegato che l'aquila non si è posata sul mio braccio perché non si fida di me. Però adesso ci riproviamo e vediamo cosa succede. I'm not scared. Woo, woo. Vieni qui, vieni. Vedi, ha preso il pezzo di because she catch the meat and then she fly. Non c'è. Бүркітші болу деген жаңағы ата салт дәстүрі жоғалтпау үшін абырой атақпен жаңағы өзінің өз деңгейін өзі жақсалып жүрген, өзінің мінезі, құспен, адаммен танысып жүргені, бүркітпен өз тілін тауып жүргені, соны өте мағыналы болды. Бүркітшілермен былай сайысып жүру қыз бала үшін өте қиын, бірақ та осыны дәрежені өзі ары қарай дамытып, батылдықпен жүрген өте дұрыс деп ойлаймын. Бүркітші қыз болу өте үлкен мақсатым болды, және де мен соның бірі болдым деп ойлаймын. Көптеген қиыншылықтар болды, бірақ мен соған қарамастан бүркітші қыз болдым. Менің болашақтағы арманым осы салт дәстүрді дамыту, және де осы өзім оқып бітіргенге дейін осы салт дәстүрді алып, осы кезде көптеген туристтер келеді, сондықтан осы туристтердің ағылшын тілін оқып, еліме келіп, осы ағылшын тілімен елдерге осы құсбегілік өнерді танытқым келеді.